Birinci sınıf okuşlara yenide ana tilinde ana bilim alat. Yani burunguda üç tül qatar jürmeydi. Şet tili üçüncü sınıftan bastap okutulat. Oku ağartu ministerliğinin jaña oku jılındağı özgerstere jaylı Aynur Kuat kızı bayandayt. Оқу ағарту министрлігінің бұл жаңалығын депутаттар да құп көріп отыр. Бұған дейін бір топ сенатор осыған қатысты үкіметке депутаттық сауал да жолдаған. Сенатор Мұрат Бақтиярұлы бастауыш сыныпта бала тек ана тілінде ғана білім алу керек дейді. Миы әлі қалыптаспаған, кішкентай ғана 6-7 жасар баладан бірден ана тілінен бөлек орыс тілін, ағылшын тілін оқыту бірінші сыныптан бастап, ол бірде бір мемлекетте жоқ. Мен әлемнің бүкіл мемлекеттерінің дамыған мемлекеттерінің жаңағы осы білім жүйесін қарап көрдім. Соның ішінде бірінші сыныптан оқытатын, екі тілді оқытатын екі-ақ мемлекетте бар екен. Екі тілді оқытатын, онда да бірінші сыныптан оқытатын. Екінші сыныптан төрт мемлекетте бар екен. Бұны біз депутаттық сауалмен бір 17 сенатор қол қойған үкімет басшысына депутаттық сауал жібердік. Осы жақында ғана осы сәуір айының аяғына осы мәселені тағы да 5-6 депутатты қосып біз тағы да көтергенбіз. Тіл танушы ғалымдар ой мен сана жүйесі әлі толық қалыптаспаған балаға үш тілді қатар үйрену қиынға соғатынын айтады. Сондықтан әріппен енді танысқан бүлдіршінге бірден қос шет тілін оқытудың қажеті жоқ дейді. Ана тілінің сөйлеу әрекетін бірінші, екінші класстың соңында меңгеріп кетеді. Сол кезде біз айтамыз, бала ана тілінің төрт сөйлеу әрекетін біледі, бұл ана тілін өз жас деңгейінде меңгерді деп айта аламыз. Ал енді осыларды меңгермей жатып, өзінің ана тілін меңгермей жатқан балаға апарамызда ағылшын тілін береміз. Сондықтан үшінші класстан бастап ағылшын тілін беру ол дұрыс. Оға дейін ағылшын тілінің қажеті жоқ. Бұған дейін бірінші сынып оқушылары ана тілімен қатар орыс және ағылшын тілдерінде қарып таныды. Зерттеулер осыдан 6 жыл бұрын енгізілген бұл жаңашылдықтың тиімсіз екенін көрсеткен. Оқу ағарту министрлігі бұл тұста шетелдік білім тәжірибесімен қатар ғалымдардың зерттеуіне жүгінген. Бұл жерде біз Финляндияның тәжірибесін зерттедік, иә, ол білім саласындағы ең озық елдердің бірі болып табылады, иә. Японияның несін тәжірибесін зерттедік, Қытайдыкын зерттеген болатымыздағы, иә. Онымен бірге олардың зерттеулерін салыстыра келе отырып, ғалымдардың тәжірибесіне оны салған болатымыздағы, иә, ол үш тілді де әкете алады 6 жастағы бала. Бірақ та қаншалықты оған қиын болады екен, біз әрқашанда соны ойлау керекпіз. Бұл бастама баланың ең алдымен ана тілінде жазып, оқып үйренуіне бағытталған. Мысалы, қазақ тілінде оқытатын мектептің бірінші сыныбында сабақ тек қазақ тілінде өтеді. Екінші сыныпта орыс тілі, үшінші сыныпта ағылшын тілі қосылады. Ал орыс тілінде оқытатын мектептерге келсек, бірінші сыныпта орыс және мемлекеттік тіл, үшінші сыныптан бастап ағылшын тілі қосылатын болды. Айнұр Қуатқызы, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24.